Сәлем баршаңызға. Күнделікті тіршілікте өмір сүретін құмырсқаға аса көңіл бөле бермейміз. Олардан қауіп жоқ деп ойлаймыз. Бірақ олар адамның денесін шағып, ауру жұқтыруы мүмкін. Егер де үйде құмырсқаның пайда болғанын байқасаңыз, олардан құтылудың жолын қарастырып, үйге дезинфекция жасау керек. Міне осы құмырсқадан құтылудың ең мықты әдісін таптым. Сіздер де соны жасап көріңіздер. Жанармай бекетіне барып, дизельное топливо деп жазылып тұрады. Дизельдік жанармай. Содан 1 литрін алсаңыз көпке дейін жетеді. Соны осында шүберекке кішкене құйып, қай жерде құмырсқа бар, қай жерден шығады, сол жерді жақсылап тұрып, осылай сүртесіз. Құмырсқа осы дизельдік жанармайдың иісінен қатты қашады. Осыны қолдансаңыз, бірден құтыласыз. Және де қай жерде тағы қуыс-қуысқа, және де осында кухонныйларын егер сүлдеремін кетсе, осында шет-шеттеріне де сүртіп қойсаңыз болады. Оның иісі шығып тұрады, сондықтан ол келмейтін болады. Және де үйді бір проветривать етіп ашып алыңыздар. Менің каналыма жазылып қойыңыздар.